Асқар тау әкен қымбат шаһарда осындай атаумен әкелер форумы өтті. Жиынға жиналғандар әкенің отбасындағы рөлі мен қоғамдағы маңызына тоқталды. Өмірлік тәжірибелерімен бөлісті. Толығырақ Абзал Қиқаттың бейнематериалында. Форум мақсаты ұрпақ тәрбиесіндегі әке рөлі мен маңызын беделін айқындау, сондай-ақ жанұяның өзара байланысын нығайтып, отбасы құндылықтарын насихаттау. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жиынды өткізу бүгінгі буын үшін өте өзекті. Бұл өздеріңізге белгілі, биыл 2023 жылдан бастап елімізде әкелер күні өткізіліп жатыр. Сол игі істің жалғасы ретінде биыл неке үлкен форумды ұйымдастырып отырмыз. Бұл форумға кімдер қатысып отыр? Бұл форумға осы өлкеміздегі зиялы қауым өкілдері, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, жастар, ардагерлер, депутаттар, сонымен қатар әскери қызметкерлер барлығы да осы форумның қадірлі қонақтары. Форум еркін форматта өтті. Шараға арнайы келген қонақтар көпшілікке есті әңгімелерін айтып, өзекті мәселелерді қозғады. Әкелер де өздерінің пікірлері мен ұсыныстарын айтып, көкейінде жүрген сұрақтарын қойды. Бала әкесімен араласпайды, ертең ол бала өсе-өсе әкесінің ренішін өседі, бір өмірге бір ренішін өседі, психологиялық травмалар, сосын ертең ол бала қалай жоқ, қай жаққа барсам деп ойлайды, ол жаққа жүре ме, сол жаққа жүре ме деген, сол сияқты дүниеде әкелік рөл өте маңызды деп ойлаймын. Ең бастысы әке балаға жақын болу керек, бала әкеге жақын болу керек деп ойлаймын. Сондықтан әке мен баланың арақашықтығы бір біріне сөйлеген сөзі ашық болса, ешқандай құпия болмаса, ертең олар баласы да мықты болады, әкесі де мықты болады деп ойлаймын. Ұйымдастырушылар тағылымы мол, тәрбиелік мәні зор, мұндай шара алдағы уақытта да жалғасын табатынын жеткізді. Абзал Айхат, Саламат Таумұрынов, Дидар.